Алматы облысында жедел жәрдем қызметкерлері әлі күнге коронавирусқа тест тапсырмадық деп уайымдап отыр. Қарасай аудандық бөлімшесіндегі 100-ден астам маман мемлекет белгілеген үстеме ақыға қорғаныш құралдарына бөлінген қаржы қайда деп басшыларын сұрақтың астына алды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы медицина қызметкерлерінің үстеме ақыны талап етуі орынсыз. Ол мәселе бұған дейін талқыланып жабылған дейді. Ал облыстық әкімдік коронавируспен күрес үшін тиісті миллиондар бөлінген деп, жедел жәрдем жұмысшылары қаржылай қолдаудан қалайша қағылғанын аңтаң. Бізде бюджетте ондай ақша жоқ па, сонда төленеді? Бізде ондай бюджетте жоқ ақша. Ондай бюджетте ақша жоқ болса, қараңыз, сіз облыспен Алматы единый адамбыз деген президентіміз өзі сонда бізді алдап отқаны ма солай? Қарасай аудандық жедел жәрдем бөлімшесі 3 ай үй көрмей қауіптің ортасында жүрсек те ескерусіз қалдық деп ренжулі. Тіпті облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкіліне коронавирус өршіп тұрғанда қорғаныш құралынсыз қалтында бәзер жүрдік деп мұң шақты. Ал облыстан келген басшы үстеме ақы мен аяныштық әлдерін айтқан қол астындағыларға ренжіп қалды. Бұл кісілерге былай айтқанда ренжіп отырып қайтадан бүйтіп көтеріп жатқанына осы сұрақты. Үстемақыларын даулаған Қарасай аудандық жедел жәрдем қызметкерлері әлі күнге дейін коронавирусқа тест тапсырмағандарын айтады. Тіпті алғашқы күндері қорғаныш құралдары да болмаған. Ал қазір мына сөрелерде қорғаныш киімдері, етік, көзілдіріктерін толып тұрғаны, қорап-қорап жиналып тұрғанына таң қалып жатыр. Дома уже эти деньги у меня поделили. Үйде мен алам деген ақшаны ойша бөліп жұмсақ қойды, бірақ ештеңе алмадық. Біз өзге өңірлерден артық болмаса кем жұмыс істемедік. Күніне 500 шақырым жүрдік. Үстемақы берілерін естімегенде дәмеленбеседік. Санаулы бар енді. Қаншадан алды ол кісі? 58 мыңнан. Шамамен неше адам айта аласыз ба? Водительдерге, жүргізушілерге 29 мыңнан, оны фельдшер, медиктер 58 мың. 100-ден астам жұмысшысы бар бөлімшеден 10-12 адам ғана президент айтқан үстеме ақын алыпты. Бірақ екінші санатқа кірген жедел жәрдем қызметкерлері 400 мыңнан алмаған. Ал облыстық әкімдік өкілі медицина қызметкерлері үшін бюджеттен 742 мың бетперде, 377 мың қолғап, 10 500 қорғаныш костюмі үстеме ақы үшін наурыз айында 210 миллион, сәуірде 406 миллион теңге бөлінгенін айтты. Одан бөлек уақытша баспанаға, тамаққа, жолақыға 250 миллион теңге қарастырылды. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкілі үстеме ақының берілмеуін нақты түсіндіре алмай әлек. Сіз қалалық скоримен біздің облыстық скориді салыстырмаңыз деп сіздерге неше рет айтамын мен. Олардың бюджеті басқа. Заң бір ғой. Заң бір. Мен заң бөлік деп айтқан жоқпын. Әкімдік тиісті қаржы бөлінді десе, жедел жәрдем қызметкерлері мүшкіл халдерін айтып шағымдануда. Жақын күндері облыстық денсаулық сақтау басқармасының қаржылық операцияларына тексеріс болуы мүмкін. Жарас Ниязбек, Влад Шишко, Информбюро, Алматы облысы.